Облыста сенбіден бастап карантин шектеуі жеңілдейді. Енді облысішілік автобустар кедергісі жүре алады. Яғни аудан мен қала арасында қатынас қайта жанданбақ. Ал облыс аралық және қала аралық автобустар мен шағын автобустардың жүруіне бұрынғыша рұқсат жоқ. Өңірде уылдырық жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Арнайы құрылған мобильді топ 100-ден астам рейд өткізді. Полицейлер балық аулау және балық ресурсын қорғау, жануарлар дүниесін пайдалану талаптары мен аң аулау ережесін бұзғандарды анықтады. Сонымен бірге жасыл желекті қорғау мен күтіп ұстау талабын белден басқандар бар. Қазіргі кезде 4 қылмыстық іс қозғалды. Соның бірі 41-ші разъезд ауданында тіркелді. Серіктестік басшысы 40 ағашты заңсыз кесіп алған. Қылмыстық кодекстің ағаштар мен бұталарды заңсыз кесу, жою немесе бүлдіру бабы бойынша тергеу басталды. Шығын есептеліп жатыр.